Ассалаумағалейкум, алқалаған әлеумет. Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет таңы. Студияда Динара Кунафина. Жарияшы Дастан Мырсалым. Біз бастаймыз. Президент Касым Жомарт Тоқаев мемлекеттік сапармен Франция Республикасына барды. Париж әуежайында оны Францияның сыртқы істер министрі қарсы алды. Мемлекет басшысы екі күндік сапар аясында Эммануэль Макронмен келіссөз жүргізеді. Сондай-ақ бизнес өкілдерімен кездеседі. Сапарда не талқыланады? Парижден әріптесім Бекзат Амановты бірге тыңдайық. Франция Касым Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік сапарына тыңғылықты дайындалды. Париж көшелеріне қазақ ту ілініп, ұлы дала мәдениетінен сыр шертетін жазбалар қойылды. Ел билігі құрметті қонақты лайықты қарсы алуға әзірлігін аямағаны көрініп тұр. Бизнес қауымдастықтың да жұмысы қауырт. Себебі сапар аясында құны миллиардтаған долларға татитын келіссөз күтілуде. Елисей сарайымен кәрі құрлыққан емес, тұтас шахан санасады. Саяси салмағымен экономикалық қуаты ұшан теңіз. Ең бастысы осынша әлеуетке ие Париж Орталық Азиядағы негізгі серіктес ретінде Астананы таңдады. Биыл қос елдің тауар айналымы 4 миллиард долларға жуықтады. Айтарлықтай өсім бар. 2,69 миллиард доллардың тауары сатылған, ал импорт 1 миллиард доллардан асады. Мұндай серпінді серіктестікте екі жақта өз мүддесін ойлайтыны жасырын емес. Президент сапарында осы уағдаластықтағы ұпайымызды түгендеп алу маңызды. Көлемді келіссөздер ертең күтіледі десе де, ілкімді істің ашары бүгінгі іскерлік кеңестен басталды. 24 құжатқа қол қойылды, соның 12-сі бұл коммерциялық құжаттар болып есептеледі. Оның сомасы 2,2 миллиард ақш долларын құрайды. Жалпы Францияның инвесторлары біздің көптеген салаға қызығушылығын танытып отыр. Оның ішінде ауыл шаруашылығы саласы, оның ішінде малдардың арасында тарайтын ауруларды алдын алуға байланысты вакциналар дайындап, уранды өңдеуге байланысты Орана компаниясы және EDF компаниясы тек өңдеу ғана емес, сонымен қатар оны қолдануға байланысты да технологияны алып келетін болады. Мемлекеттік сапар кезінде президент сауда экономика мен инвестиция саласына баса назар аударатыны сөзсіз. Қасым Жомарт Тоқаев Францияның іскер топтарының бірқатар өкілімен кездесуді жоспарлап отыр. Жалпы мұндағы инвесторлар энергетика мен тау-кен секторына қызығады. Ал Қазақстанды экономикасы тұрақты, бизнес климаты жайлы мемлекет ретінде таниды. Қазақстанның экономикалық әлеуеті инвесторларға тартымды екенін байқадым. Жыл сайын 6-8% жалпы ішкі өнім өсіміне қол жеткізуге ұмтылуда. Оған қоса энергияны әртараптандыруға көшудің алғышартын жасады. Металлургия, химия өнеркәсібі және құрылыс сияқты салалар үлкен қуатты қажет етеді. Ал ядролық энергия ұзақ мерзім бойы энергияның бағасы және өндірілетін қуаттың тұрақтылығын сақтайды. Бұл шын мәнде инвесторлар сенімін арттырады. Демек Қазақстанның инвесторларды көптеп тартуға мүмкіндігі мол. Сарапшылар агроөнеркәсіптегі байланысты жоғары бағалап отыр. Француздардың жылқы шаруашылығына қызығушылығы басым. Осы істің қыр-сырын отандық атбегілерден үйренгісі келеді. Бұл үшін ферма салып қаржы құюға да дайын көрінеді. Ал біздің тарап энергетика саласында тәжірибе алмасуға ниетті. Экономистер уран тақырыбына мұқият зер салған дұрыс дейді. Біз бір ғана бағытпен үлкен экономикалық серпін алуымызға болады. Уранның 40% Қазақстанның территориясында жатуы әлемдік запас бойынша. Қаншама осы уранның маңайында ашылатын бірлескен кәсіпорындардың туындауына әкеледі. Франция мемлекеті әлемдік мынау уран өндірісі бойынша, атом электростанциясы бойынша державы болып табылғандықтан ол жерде үлкен тәжірибе бар, мамандардың қалыптасуы бар және де мынау қауіпсіздік мәселесінде олар жоғары деңгейге көтеріп бастаған. Сол тұрғыдан алған кезде Қазақстан да осы жерде өзінің мүддесі бар. Жаған сарапшылары Францияны инвестиция тарту жағынан бірінші санаттағы елдердің тізіміне жатқызады. Мұны іс жүзінде де байқау қиын емес. Жергілікті инвесторлар Қазақстан экономикасына 20 миллиард долларға жуық қаржы салды. Елде франциялық 204 кәсіпорын жұмыс істейді. Қазір қосымша 7 жоба жүзеге асып жатыр. Оның құны 2 миллиард доллардан асады. Екі тарапта қатынасқа қарқын қосқысы келеді. Бұған қос мемлекеттің биліктері де бейіл. Мемлекет басшысының Францияға сапары келелі келіссөзбен қомақты қаржыны қамтитын құжаттарға толы болады. Бұл елдің инвестициялық әлеуеті мол. Қасым Жомарт Тоқаев Парижге 2022 жылы келген еді. Ол кезде миллиардтаған долларды құрайтын 25 құжатқа қол қойылды. Бұл жолғы мемлекеттік сапар бұдан қалыспасы анық. Экономикаға қанша қаржы құйылатыны белгісіз, бірақ келіссөздің көкжиегі кең болар сөзсіз. Бекзат Аманов, Ержан Қанапияұлы, Дулат Ентебеков, 24 кезет. Қазақстан Францияның стратегиялық әрі сенімді серіктесі. Осындай атаумен франциялық Ле Фигаро газетінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласы жарияланды. Онда Қазақстан тарапының Франциядағы атомдық индустрияны қолдау мүмкіндігі туралы жазылған.
Алпауыт елдер арасындағы геосаяси жағдайдың тұрақсыздығы кезінде орта державалардың маңыздылығы зор. Бұл түзімде жанжалдасушы елдерге бейтарап алаң ұсынып жатқан Қазақстан Республикасы да бар. Мәселен, Астана процесі Сирия мәселесін шешуге бағытталған. Әзербайжан мен Армения арасындағы кикілжіңді реттеу мақсатында бейбіт келісім туралы келіссөздерді Қазақстан бастамасымен жүргізілді. Осындай маңызды сұрақтарда теңдік пен бейбітшілік негізінде мәмілеге келу қағидаты Астана мен Парижге ортақ құндылық саналады. Экология және тұрақты даму мәселесінде де қос мемлекет One Water Summit өткізу бастамасын қолға алды. Бұл шараны биыл 90 айында президент Эммануэль Макронмен бірлесе өткізу жоспарда бар. Форум тақырыбы су ресурстарын басқарудағы ынтымақтастыққа арналмақ. Жалпы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың пікірінше, біз халықаралық аренада сөзсіз беделге ие және үлкен дипломатиялық тәжірибесі бар Франциямен жұмыс істеуге сенімдіміз. Бірге тұрақты және гүлденген әлем құруға, өзара тиімді ынтымақтастықты және жалпыға ортақ прогрессті қамтамасыз етуге өз үлесімізді қоса аламыз. Президент Эммануэль Макронның өткен жылдың қарашайында Астанаға сапар барысында біздің елдеріміз сирек кездесетін металдарды, жаңартылатын энергия көздері және азаматтық атом энергетикасы саласындағы өзара іс-қимылды дамытуға қызығушылық танытты. Бұл біздің стратегиялық әріптестігімізді кеңейту үшін жаңа перспективалар ашады. Жақында тәуелсіз Қазақстандағы алғашқы атом электр станциясының құрылысы туралы жалпы ұлттық референдумның оң нәтижелері болашақта өзара тиімді ынтымақтастық үшін берік негіз қалайды. Әрине, бұл жаһандық энергетикалық қауіпсіздікті нығайтуға ықпал етеді. Өзгеде ақпараттармен жалғастырайық. Осы сәтте Испанияда су тасқыны салдарымен күрес жұмыстары жалғасып жатыр. Іздестіру-құтқару шаралары 10 мың полиция мен әскер жұмылдырылған. Оларға 1000-нан аса ерікті қосылды. Мектептерде және стадиондарда тұрғындарды қабылдау және медициналық орталықтар жұмыс істеп тұр. Тасқыннан кейін аймақта ұрлық та көбейген. Кешелі бері 80-нен аса күдікті ұсталды. Естеріңізде болса, бір апта бұрын Испаниядағы алапат тасқын кезінде 217 адам опат болған еді. Газа секторының солтүстігінде жедел жәрдем көлігі қалмады. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Ал аймақта қазір 400 мыңдай адам өмір сүріп жатыр. Израиль армиясы Хамас тобына қарсы құрлық операциясын жүргіздік деген желеумен елдің инфрақұрылымын түгел қиратқан. Еврей әскері Хамас ұйымының мүшелері медициналық мекемелерді тығылуға және кепілге қалғандарды жасыру үшін пайдаланып отыр деп бірнеше апта бойы үш аурухананы қоршап алған. Тбилисиде оппозиция тағы да парламенттік сайлау нәтижесіне наразылық білдіріп көшеге шықты. Шерушілер теміржол вокзалынан шығып парламент ғимаратына дейін келген. Естеріңізге сала кетейік, 26 қазанда Гүржі елінде парламент сайлауы өтті. Оның қорытындысы бойынша грузин арманы деп аталатын билік партиясы шамамен 54% дауыс жинаған. Бірақ оппозиция мен ел президенті бұған күмән келтіріп, сайлау нәтижесі бұрмаланды деп айыптаған еді. Осыған байланысты жұрт көшеге шығып, халықаралық сайлау әкімшілігінің бақылауымен қайта сайлау өткізуді талап етті. Алдағы 4 жылда Ақшты кім басқарады? Бүгін Алпауыт Америка жаңа президентін сайлайды. Дәл қазір бұл елде әлі түн таңата жергілікті уақыт бойынша 7-9:00 аралығында сайлау учаскелері ашылады. Президенттікке үміткер Камала Харрис пен Дональд Трамп кеше негізгі штаттарда халықпен кездесуін аяқтады. Кейінгі сауалнама нәтижесі бойынша қос кандидат 7 ауытқымалы штатта тең келеді. Әзірге ең көп дауыс беруші тіркелген Пенсильвания штатында сайлаушылардың дені таңдау жасап үлгермеген. Сол себепті сауалнама нәтижесі кез келген сәтте өзгеруі мүмкін. Ал енді Америка құрама штаттарында сайлау қалай жүргізіледі? Жалпы америкалықтардың саяси науқанға көзқарасы қандай? Әр елдің салты ғана емес, дауыс беру жүйесі де басқаша екен анық. Сол себепті студиямызға ақш азаматы Джоэл Адамсында шақырған едік, пікірін тыңдайық. Қош келдіңіз. Рахмет, рахмет. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Я, біз бүгін қазақша тілдесеміз сізбен. Жақсы. Жалпы қазақша, қазақ тілін қанша уақыт үйрендіңіз? Бірінші келгенде 2 жыл бойы интенсивный курс оқыдым. Сол оқынан кейін пайдаланып, мен жеттік менгердік. Сол 15 жыл Қазақстанда, таза 15 жыл Қазақстанда ішінде болдым.
Тақияңыз керемет екен басыңызды. Жарысады ма, рахмет. Ал енді сайлауға келейік, осы жалпы Ақшта сайлаудың шешуші күні басталға отыр. Интерес. Өзіңіз дауыс бердіңіз бе, әлде бүгін бересіз бе? Жоқ, мен бүгін дауыс бермеймін, себебі біздің жүйесі, менің штатым Вашингтон штат. Және менің штатым ол швинг штат емес. Және Америкадың жүйесі бойынша менің дауысы кішкене маңызды емес. Мен дауыс беремін, бермеймін, ол ешқандай кепілдік, ешқандай өзгеріс бермейді, себебі. Бірақ егер менде сол 17 швинг штаты болса, міндетті түрде дауыс беретін едім. Бірақ бақылап отырсыз. Бақылап отырмын, өте маңызды. Жалпы дауыс беру өте маңызды, бірақ өткенішке ұрай біздің система өте ескі, 250 жыл бұрын құрылған система. Мына ол жалпы толық демократия емес осы система, мына осы система дауыс беру. Иә, жаңағыны айтып жатырмыз ғой енді, әр елдің салты басқа деп. Жалпы осы Ақштағы сайлауға дауыс беру үшін қандай жағдай жасалған? Негізі, мысалы, Вашингтон штаты адамдар почта арқылы дауыс береді. Бізде алыналы, 2-3 апта алыналы бізде қағаз аламыз. Біз ручкамен мына таңдап аламыз, және почтаға саламыз, әдеттегі сондай болады. Мен Қазақстанда тұрғанда, одан да кішкене қиындау болды, себебі осы қағазды Қазақстанда алып келу керек, тапсыру керек, және елханаға, елшіге тапсыру керек. Бірақ негізі осы көбінесе почта арқылы, мүмкін 8 штат, ол тек қана почта арқылы дауыс береді. Басқа штаттар дауыс беретін жерге барып кіргізу керек осы дауыс беру. Енді жалпы Америкамен жаңа өзіңіз айттыңыз, Қазақстанның дауыс беру айырмашылығы жер мен көктей. Қайсысы сізге ұнады, немесе жаныңызға жақын болды жалпы? Негізі жалпы Қазақстанның система жүйесі демократия рақ, көпірік демократия болады. Себебі Қазақстанда әр адамның өсі дауысы бірде тең болады. Америка сонда емес. Менің дауысым Вашингтон штаты мына салмағы жоқ, себебі бізде швинг штат. Америкада әр адамның дауысы санамайды, тек ана әр штаты санайды, және оларда қанша сенатор бар конгресте, мысалы Вашингтон штаты, бізде 12 конгресі өкілде бар. Сол үшін президенттің сайлау үшін біз 12 дауысы береді. Бірақ ол тек ана Вашингтон штат байланысты. Вашингтон штаты 60% демократ, 40% републикан партиясы. Сол үшін бүкіл Вашингтон штат бәрі 12 дауысы, тек 100% оларда бәрі демократ кетеді. Жеңіпаз партия олар бәрі алып қойады. Сол үшін және дауысы сайлау сайын Вашингтон штаты әр қашан демократия болады. Мен дауыс беремін, бермеймін, бәрі бір Вашингтон штаты оларда демократ болады, және бәрі дауыстар 100% демократ сайлау болады. Менің дауысым санамайды негізі сияқты. Яғни сайлау тәртібі өзгеше. Иә, ол жақта штат бойынша санаса, бізде адам санына байланысты. Иә, сол адам санауы дұрыс, себебі әр адамның дауысы санайды, және тең. Бірақ қазір бізде Америкада 7 штат, ол свинг штат, ең маңызды штаты. Оларды, егер мен сонда 7 штат тұратын болса, міндетті түрде дауыс беремін, себебі мүмкін. Және осы жарыс өте жақын, осы кандидат екеуі де өте жақын. Сол 37 штаты
Ол шешеді, жеті штат шешеді, келесі президент. Және оларды район, мына штат ішінде сөзде бізде бірнеше район болады. Және олар сән алғамады. Америкада біздің нәтиже осы дауысы, мүмкін 8-9 район шешеді осы нәрсе. Сол негізі осы дұрыс емес. Қазақстан сияқты біз өзгертуіміз керек біздің система. Демократия Қазақстан сияқты болу үшін көпірек демократиялық болу. Біздің система 250 жыл бұрын құрылған, себебі 200 бұрын көбіне халқы олар сауатсыз фермерлер, халқы сенігі болмайды, олар оқи алмайды, сол үшін сондай система құрылған. Қазір заман бәрі адамдар оқи алады, бізді ақмақ емеспіз біз. Ал біздің сайлау тәртібі сізге ұнайды ма? Иә, себебі әр адамның сіздің система, әр адамның дауысы береді. 50% бір адам 50% болмаса, екінші кезек болады сайлау беру. Сол өте демократиялық. Сол негізі Америкада біз сөйлескен, біз өзгертуіміз керек Қазақстанның сияқты, бірақ өзгерту өте қиын, себебі политика, саяса мәселе, бірақ... Қалай ғасырлық тарихы. Иә, көпірек демократиялық система сіздікі. Енді осы ақштағы сайлаудың біздің елімізге, яғни Қазақстанға қандай да бір әсері болуы мүмкін бе? Менің ойымша әсер болмайды. Тіпті Америкада әсер онша көп болмайды. Себебі Американың системі президент онша көп күш емес. Біздің күшіміз Конгресі ұстап тұрады. Президент келеді, кетеді. Күші жоқ, яғни. Көп күш жоқ, және көп өзгеріс болмайды. Сол бір жағынан жақсы. Иә, енді аса маңызды саяси науқан ғой. Бүкіл ел болып. Бүкіл әлем болып осы ақш президентін сайлауын кім болады екен деп бақылап отырмыз. Жалпы енді өзіңізге қайтадан оралайық. Қазақшаңыз керемет екен. Өз алғысымызды білдіреміз өзіміздің атымыздан. Рахмет. Жалпы біздің елде қанша уақыттан бері тұрып жатырсыз? Бірінші келгенде 33-34 жыл бұрын бірінші келгенім. Сосын бірінші келгенде Казгуда, Қазақстан мемлекеттік университетте қазақ тілін интенсивный курс оқыдым 2 жыл. Сосын кейін қазақ тілін жұмыспен қолданып, мені жетік меңгердік. Сол негізі 13 жыл жұмыс істедім, Америкаға кеттім, Америкаға 18 жыл болдым, сосын 2 жыл бұрын оралдым, қайтып келдім. Сол тағы 15 жыл, 30 жыл ішінде таза 15 жыл болды Қазақстанда тұрғаным. Енді біздің Астананың қысы қатты екенін білесіздердің 40-45 градус аяз болады. Жалпы бұндай күн райына етіңіз үйренген бе? Үйреніп жатырмыз. Астана біз бір жарым жыл бұрын Алматыдан Астана көшіп келдік. Мені аффилиал ашу үшін біздің компаниямыз. Біз үйреніп жатырмыз әрине. Мені оты су қаты қиын емес, ең қиын жел Астанада. Алматыда сияқты, біз Сиэтлда сондай жел жоқ бізде. Үйренбеген, жылы киім киеміз әр күсті күні. Енді біз шетелден азаматтар келсе, қазақша есім береміз. Сізге бір қазақша есім берген жоқ? Ие. Кім деп атайды сізді қазақша? Менің қазақ достарым Жолтай деп айтады. Жолтай? Жолтай, ие. Жеке деп айтады. Жолтай, ақ Жолтай хабар деген секілді ма? Сол секілді. Енді рахмет студиямызға келгеніңізге. Рахмет. Жалпы өзіңіз бір қазақтың ақындарының өлеңдерін білесіз бе өзіңіз? Иә, бір мына Абайның өлеңі бар. Иә, желсіз түнде жарық ай, сәулесі суды дүрілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзін күрілдеп. Жақсы болды. Рахмет. Рахмет сізге. Құрмет көрермен, бізде бүгін қонақта болған Джоэл Адамсон, ақш азаматы мен ақштағы сайлау науқаны туралы сөйлестік. Ары қарай жалғастырайық. Жамбыл облысындағы Сыпатай Батыр ауылының тұрғындары кейінгі 10 жыл бойы сапасыз ауыз су ішіп отыр. Себебі құбырлар шіріп, әр жерінен тесіліп жатыр.
биыл осы жөндеуге қаражат бөлінгенмен құрылыс жұмыстары әлі басталмаған. Себебі неде? Әріптесім Мерей Байет айтып береді. Ауылдағы сорғы станциясы 60 жыл бұрын салынған, қазір әбден тозығы жеткен. Жергілікті билік су жинақтағышпен желіні жамап жасқап отыр. Құбырларда шіріп кеткен. Сүзгілер екі күн ішінде қаққа толып қалады. Соның кесірінен 2000-ға жуық тұрғын лас су тұтынуға мәжбүр. Не арықпен су келмейді, не мынандай өкіметтің колонкамен су ақпайды. Ақса да түбіне шелекпен тындырып аламыз, шелекпен аламыз, түбін бәрі қоқым болып тұрады. Тас бірденке-бірденке болып тұрады. Судың құбырын ауыстыру. Тозған су желісі әр жерден тесілгендіктен кейде аптасына 2-3 рет тіршілік нәрі болмайды. Жұрт суды бар ыдысына толтырып күнелтіп жүр. Жел тұрмасын деп тілеп отырамыз. Себебі жел тұрса свет өшеді. Свет өшкеннен кейін су болмайды. Почти сутки, полтора суток. Даже қазіргі кезде өшіп отыр ғой. По выходным именно балаларды мектепке жинайтын кезде неде? Су жоқ болады кешкісін. Былтыр аудан әкімдігі жобалық сметалық құжаттама дайындап, республикалық бюджетке өтінім берген. Сөйтіп жоба мақұлданып, 5 ауылға орталық ауыз су жүйесін жүргізетін болды. Қажетті 4 миллиард теңге деп бөлінді, бірақ тендерге қатысқан мердігерлер арасында дау туындап, бір-бірімен соттасқан. Осылайша жарты жыл бұрын басталуы тиіс құрылыс жұмыстары тоқтап қалған. Соттың шешімі осы биылғы жылғы шыққан күннің өзінде де бұл жалпы жоба 2 жылға жоспарланған. Сол себепті бұл сот болуына байланысты, ол тағы осы уақыттағы кем жүргізілмеген уақыттар сол есептеліп соған қосылып жүргізілетін болады. Биыл егер мердігер анықтаса, ақпан айының соңына қарай жұмыстары басталып кетеді. Жалпы облыс бойынша 371 елді мекен болса, соның 54-і сапалы ауыз сумен қамтылмаған. Мәселені ішінара шешу үшін биыл 21-де 5 миллиард теңге бөлінді. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Елдар Байдыда, Жамбыл облысы, 24 кейзет. Солтүстік Қазақстан облысында көктемгі тасқыннан кейін 2000-ға жуық адам жарықтан таршылық көріп отыр. Қызылжар ауданында топан судан электр бағандары құлап, екі ауылдың тұрғындары уақытша желге қосылған еді. Бірақ оның қуаты толық жетпей тұр, дейді олар. Мәселе қашан шешіледі? Қыс алдында алаңдаған ағайын мен аймақтағы әріптесім Айдарбек Айтмұхамедұлы кездесіп қайтты. Новокаменка ауылының тұрғыны Лилия Туринцева кейде осылай оқушы балаларының киімі үтіктей алмай қалады. Үйде жарық бар, бірақ қуаты жоқ, дейді әйел. Ал желді күндері тіпті сөніп қалады. Пешке сорғы орнат алмай отырмыз. Өйткені қуат көзі тартпайды, сондықтан бір-екі ағаштан ғана саламыз. Оттың қызуынан құбырдың кеңейткіші қайнап кете береді. Ал қыстың күні не болады? Бұл бір ғана ауылдың мәселесі емес, іргелес Архангельскте де осындай жағдай. Көктемгі тасқын кезінде Есіл өзенінің бойындағы электр бағандары құлап, тұрғындар уақытша желге қосылды, бірақ оның қуат күші шектеулі. Она очень загружена. Уақытша желіге шамадан тыс адам қосылған, сондықтан жарық жаз бойы жиі сөніп тұрды. Жөндеуден кейін жағдай біршама дұрысталды, бірақ біз желінің салынуын күтіп отырмыз. Өңірде көктемгі тасқыннан бұзылған электр желілерін жөндеуге 1 миллиард теңге бөлінді, бірақ Новокаменка ауылында жаз бойы бірде бір жұмыс жүргізілмеген. Оны мамандар ауа райының құбылуымен байланыстырып отыр. Разработана проектно-сметная документация. Электр желілерін қалпына келтіру бойынша жобалық сметалық құжаттар дайындалды, мердігер ұйым анықталды, бірақ жаңбырлардан арнайы техникалар өте алмай жұмыс созылып кетті. Енді жер құрғады. Қарашаның 15-не дейін аяқтаймыз. Сенсеңіз серт осы, ал тұрғындардың көңілі алай дүлей. Өйткені жаздың өпеткен желінде сөніп қалатын жарық боранда қалай жанбақ, дейді олар. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, солтүстік Қазақстан облысы, 24 кейзет. Қызылордада биыл жазда ашылған су тоспасының үстіндегі жол жабылды. Бұған дейін көпір апатты деп танылып, 10 жыл бойы көлік жүрмеген. Ал өткелді толық жөндеуге 3 жыл уақыт кетті. 35 мың тұрғыны бар екі елді мекенді жалғайтын төте жолдың қайта жабылуына не себеп болды? Әріптесім Нұрлан Жақыпбек жалғастырады. Су тоспасының үстіндегі көпір қала іргесіндегі саяжайларды Тасбөгет кенті мен Еркөл ауылын қала орталығымен байланыстыратын төте жол. Елді мекендердің 35 мыңдай тұрғыны соңғы 10 жыл бойы айналма жолмен қатынауға мәжбүр. Кейде продукт аламыз, қаптап қарап күліп, сондай да есіктің алдына дейін бар жоқ. Қазір енді анау жақпай айналып барамыз 1,5 теңге. Мына жерден 500-600 теңгеге апарады.
Жұмысқа күнделікті осы көпірмен қатынайтын саяжай тұрғындарды аз емес. Бір сыпырасы автобусқа міну үшін бірнеше шақырым жаяу жүреді. Ал жедел жәрдем көлігін күтудің өзі мұң дейді олар. Сол кеше жақында ашылған, оны қайттан жауып тұрсат. Білмеймін неге жапқан, бірақ жабылды деп жауып тұрсат ол. Алдында ашық тұрған. Енді арғы беттен не қалатындарға скорый арғы ана үлкен көпірмен айналып барады негізінде. Ауыратын кісілер болады, мысалы үлкен кісілер, балдар болады, мысалға соларға жақында болады негізі ашылса. Су тоспасының іргетасы 1940 жылы қаланса, қолданысқа 1956 жылы берілген. 70 жылдық тарих бар гидро нысан 2014 жылы апатты деп танылып, үстімен көлік өтуге тыйым салынған. Нысанды қайта қалпына келтіру үшін 2020 жылы республикалық бюджеттен 3 миллиардтан астам теңге бөлінді. Сөйтіп биыл жазда ашылған. Қызылорда су торабы бірінші кезең бойынша биылғы жылдың соңында аяқталу керек болатын, бірақ алайда жаздың күні суалы науқаны кезегінде жұмыс жүргізу мүмкіндік болмағандықтан жолды уақытша ашуға мүмкіндік берілді. Бірақ 23 неден сентябрьден 42 айына 23 желтоқсан айына дейін жөндеп бітіру жұмыстары уақыты берілген болатын, сол уақытқа байланысты қазір қарқынды жұмыс жүргізіліп жатыр. Жылдың соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жалпы Қызылорда су тоспасы арқылы өңірдегі 120 мың гектар егіс алқабы, 250 мың гектар шабындық және жайылым суарылады. Нұрлан Жақпек, Ахан Алиев, Қызылорда 24 кезет. Елдегі су қоймалары келесі маусымға дайын ба? Ондағы су мөлшері қанша? Су ресурстары және ирригация министрлігінің хабарлауынша, елдің оңтүстік облыстарының су қоймалары 55%-ға толы. Бұл былтырғы көрсеткіштен 23%-ға артық. Ал солтүстіктегі су қоймалары 79%-ға толса, батыс облыстардағы су қоймаларының орташа су жинау көлемі 44%. Шығыстағы су қоймаларында 89% су болса, орталық Қазақстандағы су қоймалары 85%-ға толы. Былтыр еліміз 50-ден астам балық өнімдерінің 25 мың тоннадан астамын экспорттады. Бұл 85 миллион теңгенің өнімі. Ал отандық кәсіпорындар балықты терең өңдеуге ден қоя алмай отыр, себебі шикізат жетпейді. Енді бұл мәселе қалай шешіледі? Нарықтағы ахуалды Мерей Мұратханқызы зерделеп көрді. Мерей, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет әріптестер, қайырлы таң көрермен. Кейінгі 3 жылда еліміздегі балық шаруашылықтарының саны 3 есе артты. 500-ден асатын қожалықтың басым бөлігі көл тауарлы балықпен. 90-нан астамы тоған шаруашылығымен айналысады. Олар былтыр 17 мың тоннадан аса балық өсірді. 2020 жылдан бері көрсеткіш 2 есе артқан. Мамандар бұған балық шаруашылығын қолдау бағдарламасы негіз болғанын айтады. Елдегі 1400-ден астам шаруашылық субъектісі балық аулаумен айналысады. Оларға 1800-ге жуық су айдыны мен учаскелері бекітілген. Балық шаруашылығы комитетінің дерегіне сүйенсек, елде 20 халықаралық және республикалық маңыздағы су қоймасы бар. Олар 367 аумаққа бөлінген. 2800 су қоймасы жергілікті мәнге ие. Жалпы табиғи су қоймаларынан жыл сайын 45-50 мың тонна балық ауланады. Тамызға дейін еліміз 13 мың тонна балық және балық өнімдерін экспорттады. Оның жалпы құны 42 миллион теңгеден асады. Негізгі импорттаушылар Ресей, Германия және Нидерланды мемлекеттері. Алайда отандық қайта өндеушілер шикізатқа қол жеткізе алмайды. Елде шикі балықты қайта өндейтін 72 цех бар. Олар жалпы қуатының 45%-ын ғана қолданады. Енді мемлекет нысандарды шикізатпен қамтуға көңіл бөлмек, шығынның бір бөлігін өтеуге ниетті. Тиісті қағиданы әділет министрлігі пысықтап жатыр. Мемлекеттік қолдау 2025 жылдың қаңтарынан басталады. Бұдан бөлек шаруаларға берілетін несиенің сыйақы мөлшерін субсидиялау жоспары бар. Мемлекеттік қолдаудың бұл түрлері агроөнеркәсіптік кешен аясында бірыңғай мемлекеттік ақпараттық жүйесіне көшіріледі. Қағида қабылданғаннан кейін сол мемлекеттік жаңағы ақпараттық жүйеде жүзеге асырылатын болады барлық сол субсидиялар. Субсидияларды әкімдіктер, жергілікті әкімдіктер беретін болады. Сол әкімдіктермен берілетін болады. Субсидиялаушылар үшін тегін пайдалануға және бизнестің артық шығындарын болдырмауға мүмкіндік береді бұл система.
Биыл балық шаруашылығы ауыл шаруашылығы министрлігіне өтті. Саланы дамыту бойынша белсенді жұмыс жүріп жатыр. Мәселен, балыққа жем сатып алу кезінде бағаның 30% және шаруалар шығыстарының жартысы өтеледі. Мамандары салаға инвестициялық салымдардың да өсіп жатқанын айтады. Осыдан 3 жыл бұрын 6 миллиард теңге болса, былтыр 22 миллиард теңгеге өскен. 2024 жылдың мамыр айында бюджеттік жеңілдетілген кредит енгізілді. Осы именно инвестициялық жобаларға, балық шаруашылығындағы, яғни балық өсіруге және балық өңдеуге. Бірақ бұл жерде ауыл шаруашылығы өнімі болу керек, яғни балық өсіру шаруашылықтары, яғни қолдан балық өсіріп, соны 25 тоннадан жоғары көзделген болсақ, жаңа қуаттылыға сонымен қатар оны өңдейтін болсақ, оған жаңа бюджеттік кредит, жеңілдетілген кредит алу мүмкіндігі бар. Ол осы бәрі, ол механизмдер осы жылдан басталды, енді 2025 жылы соның жаңағы жүзеге асыруының бойынша жұмыс істейтін боламыз. Былтыр мемлекеттік және жеке балық шаруашылықтары мемлекеттік тапсырыс бойынша бағалы балық түрлерінің 100 миллион басын өсірді. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 25%-ға артық. Сондай-ақ бағалы балық түрлерінің 162,13 миллион жас төлін белгіленген су айдындарына жіберілді. Көрсеткіш 29%-ға көп. Былтыр 21 елге 50-ден астам балық өнімдерінің 25 мың тоннасын экспорттадық. Әртестер, менің айтарым осы, тізгінді өзіңізге қайтарам. Рахмет, Мерей, ақпаратыңызға. Экономикалық шолушымыз Мерей Мұратханқызы, біз ары қарай жалғастырамыз. Биыл Каспийге жайық өзенінен 16,7 миллиард текше метр су құйылды. Бұл жылдағыдан айтарлықтай көп. Мәселен, бұған дейін жылына тек 9,146 миллиард текше метр су жіберіліп келген еді. Теңізге құйылған тіршілік көзінің күрт көбеуіне трансшекаралық өзендердің толуы себеп. Биыл жайыққа ресейлік Ереклі су қоймасынан жіберілген судың көлемі де артқан. Жыл басынан бері Каспий теңізіне шамамен 17 миллиард текше метр су жіберілді. Жайық өзенінің орташа көпжылдық ағыны 9,146 текше метрді құрайды. Және де ол Ресей Федерациясында жатқан Ереклі су қоймасынан жіберілген судың көлеміне байланысты. Европа мен Азияның кіндігі. Бір емес, 5 мемлекеттің шекарасында жатқан Каспий теңізі қаншалықты толды. Тақырыпты студия қонағымен талқылайық. Әжіғұлова Нағима су ресурстары және ирригация министрлігінің халықаралық ынтымақтастық департаменті Қытай және Ресеймен су саласындағы ынтымақтастық басқармасының басшысы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Нағима ханым. Жаңа ғана айтып жатырмыз, енді Каспий теңізі толып жатыр деп. Жалпы су тасқыны кезінде Каспий теңізіне жайық өзені арқылы шамамен 7,4 миллиард текше метр су келіп құйыпты. Бұл енді қаншалықты толтырылды? Бұрынғы деңгейі қандай еді? Соны айтып өтсеңіз. Қазір қандай? Жайық өзені бойынша айта кететін болсам, жайық өзенінің негізгі ағыны ол Ресей Федерациясынан өзінің бастамасын алады, және Атырау қаласының жанында Каспий теңізіне құятын өзен. Жайық өзенінің ағыны ол Ресей Федерациясы мен Қазақстан аумағындағы сағалардан және Ресей аумағында орналасқан Ереклі су қоймасынан келген суға байланысты. Негізі жайық өзенінің орта жылдық есебі ол 9,46 текше километр. Ағымдағы жылы жайық өзенінің ағыны орта жылдық есептен артық болды. Сол себепті, сіз өздеріңіз айтып өткендей, Каспий теңізіне су жіберілді. Енді осы Ресей, Еділ, Әзербайжаннан Каспийге қанша текше метр су келеді? Ол жайында ақпар бар ма? Айтып өтсеңіз. Ол жайында айтып өтетін болсам, жайық Каспий теңізіне құйылатын судың 90% ол Еділ өзені, Ресей аумағынан өтетін Еділ өзені, ол Волга өзеніне келеді. Ал жайық өзені Каспийге құятын ол тек шамамен 2%-ді құрайды. Бірақ ол 2%-ді құрағанына қарамастан, балық ресурстарының өсуіне өзінің зор үлесін қосады. Мысалы, жайық өзені өзінің табиғаты бойынша су аз жылдары
елуден алпыс пайыз шамасында кем болу мүмкін. Сон салдарынан экологиялық жүйе, экожүйенің нашарлауын алып келеді. Бірақ осы экожүйенің нашарлауын жайық өзен төмендеуін байланысты. Қазіргі уақытта Ресей тарапымен жайық өзен бассейнінің зерттеу бойынша оның гидрологиялық жағдайын жақсарту мақсатында жол картасын жасауға қол қойылған. Қазіргі таңда сарапшылар бірлесіп сол жол картасын жүзеге асыруда. Okay. Yeah, бұл енді экология министрлігінің құзыреттіліндегі нәрсе ғой. Yeah. Жалпы осы толықтырумен қатар бұның флорасы, фаунасы да жақсарады деген сөз бе? Иә. Yeah. Сондай зерттеулер жүргізіліп, қай уақытта қандай құбылыстал болатынын сол неде анықталады. Жол картасы. Енді мына Каспи маңы елдерінің су қатынастары қалай реттеледі жалпы? Каспи маңы су қатынастары. Бес ел шекаралас деп айтып жатырмыз. Бес мемлекет қой енді Каспи маңындағы сол бес мемлекеттен 2003 жылы сол бес мемлекет арасында Тегеран конвенциясына қол қойылған. Оның Тегеран конвенциясының басты мақсаты ол Каспи теңізінің экожүйесін сақтау болып табылады. Сол конвенция аясында бірқатар хаттамаларға қол қойылған, ол хаттамалар ратификацияланған. Және де сол жұмыстарды жүргізу мақсатында бірқатар саммиттер, конференциялар, отырыстар өткізіледі. Ол отырыстар барысында Каспи теңізінің экожүйесін сақтау, оның су деңгейін төмендеуі, барлықта мәселелер сол конвенция аясында қарастырылады. Енді осы ретте аралдың да жағдайын сұрау өтейік. Жыл сайын қанша метр су құйылып жатыр, осы қарқынды біз үдете берсек, сол сіздер айтқан статистика бойынша аралды жалпы қанша жылда толтыра аламыз? Арал теңізіне келетін болсақ, ағымдағы жылы арал теңізіне өткен жылдарға қарағанда 3 есе артық су келді деп айтуға болады. Ол бір текше километр су. Оның басты себептері ол осы біздің Сырдария өзені бойынша мемлекет аралық үлестіруші су шаруашылық комиссия аясында жүргізіліп жатқан ынтымақтастық, және де ол өзіміздің Түркістан және Қызылорда облыстарының суды реттеу жұмыстарының жақсы жүргізілуі. Аралға су келуін. Қазір жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Иә, жақсы. Айта аламыз. Ол жердегі балықтарда біраз өсіп естідік біз. 8 мыңға дейін. Ондай да ақпаратымыз бар. Рахмет, Нағима ханым. Хош біздің студиямызға келгеніңізге. Құрметті көрермен, бізде қонақта болған Ажығұлова Нағима, су ресурстары және ирригация министрлігінің халықаралық ынтымақтастық департаменті, Қытай және Ресеймен су саласындағы ынтымақтастық басқармасының басшысы. Біз жалғастырамыз. Енді мұхиттан шалғай жатсақ та, цунами қаупы төніп тұрмаса да, бұл табиғи құбылыс бойға үрей билетеді. Адамзат тарихындағы алапат цунамилер мыңдаған адамның өмірін қиып, орны толмас қайғы әкелген. Я дастан, статистикаға сүйенсек, кейінгі 100 жылдан табиғи апат 58 рет болып, 300 мыңға тарта адам опат болған екен. Бұл туралы Фариза Жанғанаева бізге айтып бермек. Фариза, қайырлы таң, сіз өзіңізде. Қайырлытан әріптестер, жалпы әлемнің түкпір-түкпіріне саяхаттап жатамыз ғой. Бұл ретте сол елдің ауа райын, басқа да жағдайларын алдын ала ескерген жөн. Соның бірі цунами, оның енді қаншалықты қауіпті табиғи құбылыс екенін шартарапта тарқатып айтып берем. Цунами, жапонша цунами, мұхит түбіндегі жер сілкінуден пайда болатын сұрапыл толқын. Биіктігі ашық мұхитта 1 метрден аспайды, ал құрлықтағы тар шығанақтарда 50 метрге дейін барады.
Толқынның таралу жылдамдығы сағатына 400-800 шақырымға дейін жетеді. Цунами негізінен тынық мұхит жағалауында, Ресейдің қиыр шығысында, Жапонияда, оңтүстік шығыс Азияда, оңтүстік Америкада жиі болады. 20-шы ғасырдың 40-50 жылдарында Ақшта, Жапонияда және Ксрода халықты алдынала сақтандыратын цунами қызметі құрылды. Бұл жам цунами толқынының жер сілкіну эпицентрінен таралу жылдамдығын есепке алуға негізделген. Сондай-ақ халықаралық ядролық сынақтарға тыйым салу туралы шарт ұйымының цунамидің алдын алу туралы келісіміне 20 елдегі 21 ескерту орталыға қол қойған. Оның ішінде жағалауға жақын орналасқан Австралия, Франция, Италия, Жапония, Оңтүстік Корея, Португалия, Испания, Түркия, АқШ сынды елдер бар. Жиырма бірінші ғасырдағы ең ірі цунамидің бірі үнді мұхитында болды. 9.1-9.3 балл арасында болған жер сілкінісінің арты мұхит суын көтеріп жіберді. Оңтүстік шығыс Азиядағы Индонезия, Үндістан, Таиландқа жеткен толқын суы 15 метрге дейін көтерілген. Судың ағу жылдамдығы сағатына 720 шақырым. Деректерде табиғи апат құрбандарының саны 225-300 мың деп жазылған. Дегенмен адам шығыны одан да көп болуы мүмкін. 5 миллион жуық адам тұрғын көмекке мұқтаж болды. Цунамидің күшті болғаны сонша 7000 шақырым қашықтықта орналасқан Оңтүстік Африкада жер сілкінісі сезілген. Ал 6 жыл бұрын Индонезияның Сулавеси аралының тұрғындары әлемдегі ең ірі цунамидің бірін бастан өткерді. Мұның себебі магнитудасы Рихтер шкаласы бойынша 7.5-ке дейін жеткен жер асты дүмпулері. Жер сілкінісі Палу қаласына соққан толқындарды 2 метрге дейін көтерген. Тасқын судың арты селге ұласып, табиғи апаттан 10 000-нан астам адам зардап шегіп, 4340 адам опат болған. 2011 жылдың наурызында 9 балдық жойқын жер сілкінісінің әсерінен Жапонияның солтүстік шығыс жағалауында тарихтағы аса ірі табиғи апат орын алды. Мияко аралындағы судың толқыны 40 метрге дейін жеткен. Аномальды толқындар аралдағы мемлекеттерді шайып кеткен. Ресми дерекке сүйенсек, 16 мың адам қаза тауып, 2,5 мың адам үсті-үсті жоғалып кеткен. Цунамидің жойқындығы сонша жапондықтарға тағы бір апат әкелді. Ең ірі Фукусима атом электр станциясы да апатқа ұшыраған болатын. 2004 жыл ең ауыр апатты жыл болды. Адамзат апатқа алдын ала дайын болған жоқ. Әр қайғылы жағдайдың өз берер сабағы болады. Қазір жер сілкінісі болған жағдайда цунами қаупі жылдам ескертіледі. Сондай жағдайда тұрғындар жедел эвакуацияға дайын болу керек. Ал бүгін дүниежүзілік цунами мәселесі туралы ақпарат тарату күні. 2015 жылдың 1990-да Жапония өкілдерінің бастамасы бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының резолюциясымен бекітілді. Бұл таңдау 1854 жылдың 5-ші қарашасында өз ауылының тұрғындарын құтқару үшін меншігін құрбан еткен шаруа туралы Инамуру Нухи әңгімесімен байланысты. Ол ауыл тұрғындарына қауіп туралы ескерту үшін өз егісін жағып жіберген. Соның арқасында тұрғындар аман қалған деген дерек бар. Мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Фариза, ақпаратыңызға. Иә, цунами шынымен де тілсіз жау екенін сіздің ақпаратыңыздан біліп отырмыз. Біз ары қарай жалғастырайық. Қадірлі көрермен, осы тұста бұл өнер айдарына ойысайық. Сөз кезегін әдеттегі әріптесім Назерке Тоғжанға ұсынамын. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Иә, өнер әлеміндегі айшықты оқиғалар әрдайым біздің назарымызда. Алда тоқталып. Түркістан облысында Қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовтың құрметіне Шәмші аллеясы салынды. Кешен Ордабасы ауданы Темірлан ауылындағы өзі әнге қосқан Арыс өзенінің жағасынан бой көтерді. Аумағы атшаптырым демалыс орнында композитордың ескерткіші үлкен сахнам, субұрқақтар орнатылған. Одан бөлек қылқан жапырақты жүзтіп ағаш отырғызылып, гүлмен көмкерілген. Жайлы орындықтар қойылып, келушілердің демалуына жағдай жасалған. Жауын мен ыстық күннен қорғайтын заманауи
заманауи бастырмаларда саябақтың ажарын ашып тұр. Аудан тұрғындары жарық шамдармен безендірілген саябақ кешкісін тіпті әдемі болатын айтады. Аллеяның жобалық құны 240 миллион теңге. Бар қазақты әсем әнімен әлделеп өнер көкжиегін кеңіткен Шәмші аллеясы аудан тұрғындары мен қонақтар үшін тамаша демалыс орны болмақ. Қазақ халқының өнерін аспандатып биікке көтерген Шәмші атамыздың рухына бағыштап үлкен аллея ашылуының өзі үлкен бір жетістік болып тұр, қуаныш болып тұр. Сондықтан Ордабасы ауданында үлкен той Шәмші атамыздай ұрпақ келе берсе деген ойдамын. Бос жатқан жер тұрғын бір азаматтың жер келісім арқылы алып, осы жерге жалпы аумағы 1 гектардың көлемінде осы жерге мына Шәмшінің аллеясы салынып отыр. Өзі жылда енді облыс көлемінде Нарыс өзенінің бойында және де өзінің гала концерті болады. Соған өзеннің жағасынан арнайы салып отырған жайымыз бар. Ал Алматыдағы Александр Селезнев атындағы хореографиялық училищеде іріктеу кезеңі басталды. Бастауыш сыныпты бітіріп келгендер балет әртісі, ал 9-шы сыныптан соң келгендер би ансамблінің әртісі мамандығына қабылданады. Кәсіби мамандар әр өңірден келген талапкерлердің дене бітімін, баланың биге деген қабілетін байқап көреді. Ата-анасының дене тұрқы да есепке алынады. Егер тиісті талапқа сай келсе, келесі кезеңге жіберіледі. Жалпы бұл оқу орны қазақ балетінің қара шаңырағы саналады. Бұл ашылғанына 90 жыл толды. Қазір мұнда 400-ден астам бала оқып жатыр. Дайындалып, 16 шілдеден бастап 3 тур конкурстан өтеді. Бірінші турдан 10-15 мұғалім отырып қараймыз. Бүкіл данын бәрін тексеріп, омыртқасы түзу ма. Екінші турда медицина қарайды. Ол полностью құлағы, көзі, денсаулықтары қандай, оның бәрін тексереді. Одан өтсе, үшінші турда өзі медицина, мұғалімдер бәріміз қосылып отырып қараймыз да, келе ма, кемей ма, соң бәріне, егер содан өтсе, онда училищеге түседі. Байырғы Афина мәдениеті Қытай төрінде. Ежелгі өнер сұлулығының шексіз көріністері атты көрме Қытайдың ұлттық музейінде ашылды. Оған археологиялық музей қорындағы 300-ге тарта артефакты қойылған. Біреге жәдігерлер 5000 жыл бұрынғы мәдениеттен хабар береді. Көздің жауыналар керамика, қола, алтын және шыны бұйымдары сол кезеңнің тынысын танытып тұрғандай. Десе де көрменің басты экспонаты кнедалық Афродита мен Курос мүсіні. Бұл туындылар ежелгі Грекияның эстетикалық құндылығы құтарына жатады. Ал қазақ өнерпаздары европалықтарды тәнтетті. Чехия төрінде қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрі концерт берді. Жерлестеріміз орындаған отандық және әлемдік классикалық музыка маржандары көпшіліктің құлақ құрышын қандырды. Олар қазақстандық ұжымның кәсіби шеберлігін жоғары бағалады. Аталмыш кеш екі елдің дипломатиялық һәм мәдени байланысын одан әрі дамыту мақсатында ұйымдастырылған. Әртістер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Назерке. Ақпаратыңызға біз ары қарай жалғастырайық. Енді өнерден спортқа ойысайық, отандық бокс жаңа ұйымға қадам басты. Енді қазақстандық боксшылар World Boxing деп аталатын ұйымда өнер көрсетеді. Ал енді бұл өзгерістердің қажеттілігі қанша және нақты біздің тарапқа не береді деген сұрақтарға әріптесім Аслан Қаженов жауап іздеп көрді. Аслан, қайырлы таң. Қайырлы таң әріптестер, рахмет. Талдағы минуттарда жалғастырам. Саяси тұрғыда дұрыс шешім. Отандық бокста болып жатқан өзгерістерге қатысты елімізге еңбек сіңірген спорт шебері әрі спорт сарапшысы Айдар Махметов осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, кез келген мемлекет негізгі басымдықты олимпиада ойындарына береді. Ал оның ортасындағы әлем және Азия чемпионаттары 4 жылдықтың басты бәсекесіне дайындық саналады. Сондықтан бағытымызды айқындап алдық, енді нық сеніммен алға қозғаламыз, дейді Айдар Махметов. Қазір негізі бокс әуесқой бокс әлемінде сондай үлкен өзгерістер болып жатыр ғой. Сол қазір бізге де ол бір жағынан жақсы болды да. Біз осы чемпионатта, әлем чемпионатында және Америкада өткен әлем чемпионатында қатысқанбыз. Менше бұл саяси дұрыс. Осы кезде менше солай да осындай мүмкіншілік болса, соны пайдалану керек.
бірақ одан әрі қалай болатынын енді менше осы келесі 6 айда көреміз. Ал Астанада футболдан балалар арасындағы турнир өтті. Ерекшелігі сол, бұл бәсеке негізгі құрамаға кіре алмаған өрендерге қосымша мүмкіндік береді. Яғни ішкеріктеуде топ жаралмаған командалар енді өзіра бас қосып мықтыны анықтады. Бұндай жарыстар тасада қалған таланттарды анықтап, оларға жол ашуға бағытталған дейді. Нөмірі 8-ші спорт мектебінің басшысы Еркебұлан Жомарт. Сонымен елордадағы турнирге бас аяғы 8 команда жиналды. Олар алдымен топтық кезеңде кездесулер сериясын өткізді. Артынша плей-офф және финалдық матчтар болды. Нәтижесінде нөмірі 1-ші спорт мектебінің командасы топ жарды. Нұрсұлтан Дүйсенбаев, Бағдаулет Кәрімов және Мақсат Тұрсымұрат есімді балалар ең үздік ойыншы атанып, арнайы сыйлықтар алды. Айта кету керек, турнир 9-10 жас аралығындағы балалар арасында болды. Алдағы уақытта дәл осындай форматтағы жарыстарды тұрақты өткіземіз дейді ұйымдастырушылар. Қаламызда өте көп жасөспірімдер командалары, жеке командалар болсын, сондықтан біз тұрақтырды апта сайын белгілі бір уақыт бөліп, сол командаларды іріктеп, осындай жарыс ұйымдастыруды шешіп отырмыз әр жылдар арасында. Өткені бұл біз жасөспірімдер және спорт мектебі, футбол мектебі болғаннан кейін апта сайын өту керек те жарыстар. Осындай жарыстар арқылы, ойнау арқылы балалар шыңдалады, өсет, дамит, болашақта жаңағы өздерінің үлкен деңгейдегі жарыстарға қатысуға, республикалық чемпионаттарға, біріншіліктерге қатыстыруға мүмкіндік алады. Көзге түскен өзіміздің командалардан, Зишор командасынан 5 бала бар қазіргі таңда. 5 баланың арасынан енді Құдай қаласа оларды асаңнан сасақ, негізі сасаққа қосып, тренировка барысын өткізіп, түсіндіріп, барлығын турнирлерді осында қосып, ойнатып көреміз. Егер жақсы өзін жақсы қырынан көрсетіп жатса, асаң сасаққа әлуге шансы бар балаларды. Енді Аслан, жаңа өзің айтып өттің, енді бүгінгі күндегі спорттың басты жаңалығы десек те болады. Осы бізде іріктеу турнирі өтеді екен, сол туралы айтсаң, бұл бізге, біздің елге не береді? Енді бізде боксқа деген назар өте үлкен. Қазір олимпиададан кейін үлкен реформалар болып жатыр. Соның бірі осы World Boxing ұйымына ауысу. Жанкүйерлер қуанып жатыр. Бокс мамандары жақсы пікірлер білдіріп жатыр. Енді лицензиялық жарыстың өтуі енді үлкен жетістік деп ойлаймын. Өйткені Қазақстан осы бокс спорты жақсы дамыған үлкен державалардың бірі ретінде қалыптасты. Және кешегі әлем чемпионаты дәлелдеді жастар арасында мықты резерв бар екен. Бұның барлығы жаңағы Лос-Анджелес олимпиадасына келе жатқан қадамдар. Және осы жарыста енді үлкен серпін береді. Енді көпшілік біреу білер, біреу білмес. Геннадий Головкин, біздің ұлттық олимпиадалық комитетінің президенті, сол жақта, яғни World Boxing ұйымында арнайы комиссия бар, соны басқарады. Және біраз бастамалар соның арқасында, және мына қазіргі біздің қазақстандық министрлік бар, сосын бокс федерациясы бар, солардың бірлескен жұмыстары. Үлкен реформалар бұл әуесқой бокста болып жатқан, отандық бокста да, әлемдік бокста да. Қазақстан осы көштен қалмай жақсы ілесіп жатыр заманның ағымен, және көп ұзамай алғашқы нәтижелерін аламыз деп ойлаймын. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен түйіндейік. Эфирде болған Динара Кунафина және Дастан Мырсәлім, келесі эфирде кездескенше.